Інім, қаш жолдан, ё-моё, асығып бара жатыр қой өзі адам деген. Мынау четырнашка қайтеді жолға шығып деген, алдыңда сенің деген, ойбай, ё-моё. Сенің алдыңда король келе жатыр ғой, король, көліктердің атасы, мінекей, мінекей, мерс, мерс, қараңдар, жігіттер, көріп тұрсыңдар ма? Ойбай, мен деген өтіп кеттім ғой Майклдың үйінен деген. Мені деген Майкл бауырым шақырып еді, соған жолығып кетейінші, чё-то срочно кеш, Джонни деген сияқты. Енді соған тек келіп тұрмын енді, достар. Ассалаумағалейкум, Майкл братан, қалайсың, амансың ба? Чё там, жайша шақырдың ба мені деген? Джонни, қалайсың, бауырым? Менің деген BMW автокөліктерін бәрін ұрлап кеткен ғой, гаражда деген бірде бір BMW қалмаған мына жерде деген. Енді маған сол BMW-лерімді қайтарып берші, өтініш сенен. BMW дейсің ба? Мен негізі BMW-ны онша ұнатпаушы едім, бар емес па, Майкл, бірақ біздің көрермендердің арасынан BMW-ны ұнататындар бар шығар, достар. Кәнекей, комментарий жазыңдаршы, BMW-ны ұнай ма сендерге, әлде мынау король ұнай ма, достар, Мерс ұнай ма, достар, жазыңдаршы, кім мықты, Мерс па, BMW ма? Давайте комментарий жазыңдар, достар, комментарийда шайқасамыз деген, кім мықты екенін анықтаймыз, достар, кім көп дауыс жинайды, сол автокөлік мықты, достар. Давайте қазір біз деген енді Майклға BMW автокөліктерін тауып беретін боламыз. Айтпақшы, Майкл, BMW автокөліктерін біз қалай ажыратамыз енді деген, қалада BMW көп қой деген сияқты. Джонни, менің деген BMW-ларым ерекше ғой, менікінде BMW-лар ешкімде жоқ деген, короче, мощный BMW-лар деген бар емес па? Любой айырып алатын BMW-лар ғой, короче. Өзің танисың оны, жолдан көргенде сразу бар ғой, соны ұрылар ұрлап кетті, енді қайтарып берсең дерзкий болатын еді негізі. Все, все, болды, олай болса, достар, біз деген қазір енді BMW автокөліктерін ұрылардан Майклға қайтарып, осы тура осы стоянкаға алып келіп қойып беретін боламыз, достар, тура осы черный Мерседеспенен бірге, достар, қараңдаршы, не деген соска мынау, ё-моё, достар, қараңдаршы, ема, не деген дерзкий, достар, мынау BMW Мерседес деген. Ал кеттік, ал олай болса, достар, біз деген қазір BMW автокөліктерін іздеуге аттанатын боламыз. Енді біз деген бандиттер ұрлап кетті дейді. Қазір мен деген бір-екі бандиттердің стоянкаларын білемін, яғни бандиттер тұратын жерлер. Қазір соған деген баратын боламыз, достар. Қараңдаршы, ё, мынау Мерседес деген ұшады бар ғой. Қазір мен деген жаққа шығып ала салайын, достар. Опа, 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 достар, қараңдар, мәссаған, ё-моё, кетті деймін мынау деген. Страшно, страшно, достар. Ал менің Мерседесім, опа, мынау, достар, мен деген бандиттердің деген местасына да келіп жеттім. Қараңдар, мәссаған, мына жерде деген чё за BMW тұр, достар. Давайте жазыңдаршы BMW-ның фанаттарынан, не BMW мынау деген, ё-моё, не болса да деген жынды екен, достар. Менің Мерседесім мен мықты ма деп қоямын да, бірақ та, достар, кән көреміз қазір деген мынау бандиттермен сөйлесу керек сияқты бізге деген. Тік, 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 чё-то қараңдаршы, достар, мынау деген 34 қой, легендарный 34, базар жоқ бұл да деген дерзкий сияқты, достар, 4-4 па бір нәрсе сияқты мынау деген, түрінен өзі айтып тұр ғой, достар, спойлерін қараңдар, дерзкий екен. Қазір деген енді осы бандиттермен атысатын боламыз, достар. Давайте, егер сендер арнаға жаңадан келіп отырған болсаңдар, міндетті түрде лайк басыңдар және де арнаға тіркеліңдер, достар. Давайте тез-тез 15 мың оқырманға жетейік, достар. Кәнекей, давайте көріп отырған әрқайсың баспасаңдар, жігіттер, давайте от душинан басып тастаймыз қазір деген. Ал біз олай болса деген қазір мына бандиттермен қырылатын боламыз. Дайынсыңдар ма, жігіттер? Басыңдар ма подписка? Давайте басыңдар, достар, комментарий жазыңдар. Кеттік, ал деген атысамыз. Ё-моё, бірден екеуін, төртеуін өлтіріп тастадым, достар. Қараңдар, тек қана басқа ататын Джонни деген, маза жоқ, базар жоқ. Так, мә саған хедшот. Анау қашып бара жатыр, достар, қараңдар, қашып бара жатыр, мә саған. Бері кел, бері кел, бері кел. Мен машинама ешнәрсе бүлдірмесем, Франклиннің машинасына. Так, болды ма, бәрің өлдіңдер ма? Так, сен не қылып жүрсің? Мә саған, все болды, жата ғой. Все болды, достар, енді біз деген мына бандиттерден смело мына тұрған BMW-ны ұрлап кеттік, достар. Кет. Ал кеттік, ал достар, қалай жүретінін тексеріп көрейік. Дайынсыңдар ма? Сендер деген баға беретін болсыңдар. Қазір мынау BMW-ға деген, ё-моё. Так, так, по идее нормально жүріп қоятын сияқты. Кәні, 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 кәні. Ой, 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 ой. Чё-то мынау BMW позорить етіп жатқан сияқты ма, достар? Қалай өзі? Кәні көрейік олай болса. Ал газды до конца басамыз тек, достар. Мынау деген чё-то жай жүретін сияқты. Мынау деген мен Мерсімнен гарантия жай жүреді. Себеп бұл деген ескі BMW. Қазір біз деген неше түрлі BMW-ларды ұрлап кететін боламыз. Так что видеоның соңына дейін көреміз, достар. Арнаға тіркелеміз. Енді бұл көлікті біз Франклин, ой, Майклдың үйіне апарып қоятын боламыз, достар. Йо, достар, мынау деген дерзкий жүріп қояды екен, негізі бар емес па ше? Ұнады мына көлік деген. Ал давайте, Майкл, біз сенің ең алғашқы көлігіңді алып кеп қойдық. Все, мінекей, қарсы ал енді өзіңнің BMW-ңді. Мен деген бандиттермен атысып жүріп алып келдім енді деген, базар жоқ екен мына BMW-ң. Ну, бірақ деген сәл онша емес екен, менің Мерседесіме жетпейді. Солай ма, достар, қараңдаршы, онша емес сияқты, достар. Қазір біз олай болса кеттік, келесі BMW-ны ұрлап алып келіп беретін боламыз саған, Майкл, күте тұр, қазір әкеліп беремін сені. Мерседесім қалып кетті ғой, мен деген бірінші соған барам ау деймін мен. Так, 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 мына жерде деген чё за бандиттер тұр, а, достар? Опа, опа, кешіріңдер, жігіттер, сендерді қағам деген ойымда да болған жоқ менің. Так, түсіп көрейікші. Вау, чё за BMW, достар, мәссаған. Ема, мынау деген M5 Competition деген Бір бәлелер емес па, достар, мынау деген, е, мықты, мықты, мәссаған. Мынау енді зверь екен, достар, смело лайк басуға тұрады екен мынау деген бар ма? Егер тіркелмеген болсаң, давай тіркеліп кет. Осы BMW-ға, осы BMW үшін қалай тіркелмейсің, родной деген. Мәссаған, өте керемет екен. Ё-моё, Майклдың вообще көлігін айта алмадым, достар. Жынды екен BMW-лары ше. Так, олай болса мен деген қазір осыны ұрлап кететін боламын, бірақ деген мен қазір мыналармен атысайын десем, қолдарында автоматтары бар екен да. Так что онда мен деген қазір басқа жолын істейтін боламын, достар, яғни айналып келетін боламын. Мен деген қазір өзім құпия жолдарым бар, қазір күте тұрыңдар. Мынақтан лестницадан мінеміз да осылайынан, достар. Хоп, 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 паркуризм, паркуризм боламыз, достар. Қараңдар, қараңдар, мәссаған, ана жақта да адамдар бар екен енді, бандиттер. Так, қазір біз деген енді тік, тік, тік. Так, олай болса біз деген жоғары қарай шығатын боламыз да, опа деп мынақтан секіреміз. И кеттік ал, достар. Опа-на! Паң! Ойбай, арқаммен қадалып қалғансың ғой, нормаль, нормаль. Енді так, так, бандиттер көріп қоймады ма мені, достар? Так, аккуратно, аккуратно жүреміз да, осылайынан опа деп түсеміз, достар. Так, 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 әдемі, әдемі. Ал, отырамыз, достар, аккуратно, так, отырамыз. Все, сигнализациясы жоқ екен, достар. Ал, достар, кәні деген, ё-моё, сындым мен мына BMW-ға, достар. Кеттік ал, олай болса деген, қашамыз, достар. Ух, так, так, мыналарды атайық та енді, құрдырмайық, достар. Мә, сендерге, достар, басталды деген атысымыз. Қашамыз, қашамыз енді. Ё-моё, мынау деген дрифтерский ма, бір нәрсе сияқты ғой, достар, қараңдаршы. Мәссаған, әдемі дрифтовать етеді екен, достар. Керемет, керемет, керемет. Ал, ё-моё, 360 жасап кетті ғой мына жердің өзінде ақ. Ал, достар, кеттік ал, бұл көлікті тексеріп көретін кез келді. Енді деген өте мықты екен, мынаның түрінің өзі айтып тұр. Дрифтерге қатысатын, жарысатын көлік сияқты ғой бұл деген, иә. Керемет, керемет. Ойбай, ұшып кеттім ғой мен деген. Ал, достар, кеттік ал, BMW-ны тексеріп көретін сәт те келіп жетті. Ойбай, кешіріңдер, кешіріңдер енді деген, кәні газды до конца басамыз, достар. Ё-моё, дерзкий BMW екен. Маған деген ұнады, достар. Маған 10-нан 10 деген баға қоямын мен деген бар емес па, дерзкий екен. Ал, сендерге ұнады ма, достар? Давайте жазыңдаршы комментарийға, мен міндетті түрде оқып сендерге лайк басатын боламын, достар. Давайте жазыңдар комментарийға деген. Майкл, салам алексус, қалайсың, бауырым? Ё-моё, сені деген біраз күтіп қалдық қой. Міне сенің BMW-ң, дайындал енді. Қалай екен? Чё там, Майкл, мына BMW-ны қайдан сатып алып жүрсің? Маған да осындай біреу керек еді. Дерзкий екен енді, не болса да ұнады, өте керемет. Ал, кеттім мен деген. Сен келесі көлігіңді ұрлап келейін. Нешеуі бар өзі? Неше көлігің бар сенің? Бітпей ма не көліктерің сенің? Достар, мен деген мына жерден бір нәрсе көріп қалдым бар емес пе? Қазір, қазір. Чё за бір, бір, чё-то бір түрлі машина ма тұрған сияқты да осы жерде ше, достар. Так, так, бұл чё за машина екен? Мәссаған, М3 ғой, достар. Мәссаған, мынау деген страшный машина сияқты. Кәдімгі отырып көрейікші, не болса да. Так, так, от алдырдық, достар. Кәдімгі айдап көрейікші. Охо, мынау деген кайф қой, мына машина деген. Базар жоқ, достар. Ема, мынау деген дерзкий машина екен. Как раз Майклдың үйінің қасында тұр енді. Сразу ұрлап алып кеп осы жерге қойып қоятын боламыз енді мына М5-тің қасында. Сосын, достар, мен деген чё-то бір қызыл Е34 ұрлап кеткен сияқты едім. О, Майкл, ол қайда тұр? Ол менің гаражымда тұр ғой. Джонни, смело басқа көліктерді ұрлап алып келе бер. Тағы екеуі қалды. А, все, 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 болды. Олай болса қазір ұрлап әкеп беретін боламын саған, Майкл. Күте тұр енді, достар, қазір күте тұрыңдар. Мен деген қайтадан өзімнің лупаригіме барайын, төрт көзіме деген. О, бауырым, давай, давай, түсіріп ал селфиға деген, әдемілеп тұрып менің көлігімді. Ал, кеттік ал, достар, біз келесі көлікті іздеуге аттанатын боламыз енді. Осындай жол жоқта, жолдың жан жақтарында тұрып қалуы мүмкін біздің іздеген BMW автокөліктеріміз. Так что енді жақсылап қаланы іздейтін боламыз, достар, енді біздер деген. Ал, достар, олай болса мынау деген біздің алдыңғы видеолардағы ең үздік комментариялар, достар, қараңдар, өте керемет комментариялар жазып тастапты енді біздің достарымыз деген, достар. Ей, кетші ары қарай, ё-моё. Енді, достар, сендер де соның қатарларына қосуларың үшін давайте арнаға тіркеліп комментарий жазыңдар, достар. Маған деген сол жетеді, достар. Давайте сендерден қолдау күтемін. Біз деген мына пляждың жағасында бір көлік бар деп естідік қазір деген. Ой, қашыңдар, қашыңдар, жігіттер, қыздар, қашыңдар, ей, қашыңдар, тұра бермеңдер олай деген. Қазір соған қарай баратын боламыз, достар деген. Так, парковка бізде мына жерде, достар, ә, так, так, так. Енді біз деген BMW, ё-моё, мына жерде тұр ғой BMW деген, достар. А, базар жоқ, базар жоқ. Так, мынау чё за BMW, достар? Не деген BMW-ның түрлері көп мына Майклда деген. Мынаның бір фарасы деген түсіп қалған ғой, Майкл, ё-моё. Чё за машина мынау, достар? BMW екен, әйтеуір деген дерзкий сияқты бірақ деген, ә? Вау, your mom дейді. Мә, мамасының машинасы ма сонда бұл деген? Ал, көрік ал, не болса да айдап, достар. Так, ал, кеттік ал, достар, олай болса. Мәссаған, мынау деген дерзкий ғой, ё-моё, достар, дрифтке арналған көлік сияқты ғой бұл деген, ә, достар, қараңдар, мәссаған. Ал, кән, 361 орында тұрып айналамыз ба, не істейміз, давай, айналайықшы мына құмда деген дерзкийінен осылайынан. О, мінекей, достар, қараңдар. Опа-ны, опа-ны, мынау деген чё-то онша Ал кеттік, ал олай болса Майклдың үйіне тез апарып тастайық. Енді бұл тапсырманы да орындап тастайық достар. Біз деген тағы да бір көлік қалды, сол көлікті ұрлап кететін боламыз. Содан кейін Майклдың тапсырмасынан да құтылатын боламыз достар. Ал мынау деген чё-то жолда өзін жақсы ұстайтын сияқты достар. Мен деген әдемі келе жатырмын, қараңдар, әлі ешқандай да соғысқан жоқпын. Так, так, мына жерден енді опа-на, опа-на, үстінен өтіп кеткенсің ғой анау машинаның деген, базар жоқ достар. Так, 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 мына жақта деген четырнашкалар деген көп екен достар. Мына жақта деген орыстардың машинасы, базар жоқ, базар жоқ. Қазір деген мынау кино түсіретін жер бар ғой достар, соның ішімен өтіп кететін боламыз, қараңдар достар. Охо, о, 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 негізі бұның ішінен өтсеңдер полицейскийлер қуалайды. Мынау Матиз не істеп жүр мына жерде, юкаламана. Майкл деген өте бай екен достар, қараңдаршы, осымен біздің 4-ші BMW-міз. Мына BMW мына гараждың ішінде деді ма, қазір көре салайықшы достар. Міне тұр ғой мына BMW деген. Майкл, көтеріп қойғансың ба бұл көлікті? Не үшін көтеріп қойдың, түсінбедім. Бір жерін жөндейін деп жатсың ба әлде? Достар, тұр екен, главный тұр екен достар. Достар, қараңдаршы, бізде қазірдің өзінде мынандай супер-супер 4 BMW бар екен достар, қараңдар. 34 M5, M5 бұл қандай достар? M5 F90, иә достар, F90. Содан кейін мынандай M3 бар достар, легендарный. Содан кейін мынандай E30 ба, сондай бір нәрсе бар достар, қараңдар. Дерзкий мына BMW-лар ұнап жатыр маған достар. Ема, қазір біз соңғы BMW-ны тауып келетін боламыз олай болса. Достар, менің білуімше мына жерде деген өте қымбат көліктерді сататын автосалон бар ғой мына жерде. Міне, міне, дәл өзі тұр. Так, осы жерде біздің көлікті сатуы мүмкін достар. Так, көрейікші енді. Сонда да бір көре салайық, мүмкін осы жерде тұрған шығар деген ой ғой менде достар. Қашыңдар қыздар еке, ойбай. Кешіріңдер, кешіріңдер, мына жақта деген яма бар екен, әдейі емес достар. Так, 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 кәдімгі ішіне кіреміз. Мына жерде деген бір қыз отыру керек еді ғой. Чё-то ол жоқ достар. Так что бізде деген чё-то бір проблема бар сияқты ма деп қоямын да бұл жерде деген. Так, мына жақта ешқандай көлік жоқ па? Біздің көлікті сатып жіберейін деп жатқан жоқ па екен ешкім деген. Так, көрейікші мына жақта деген. Так, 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 мына жерде деген чё за баллондар тұр достар, түсінсем бұйырмасын, мына жақта жоқ, Так, опа, чё за BMW достар, X7 дейді, мәссаған. Ема, анау BMW сол BMW емес па достар? Джип деген, мәссаған, Майкл өткен айдап жүрген көрген мен деген достар, осының деген бар ғой. Ал, көрейікші қалай жүреді екен достар. Опа, опа, достар, мынау деген өте керемет екен. Кәдімгі салон көретін боламыз қазір деген. Вау, достар, вообще топ мынау деген X7 екен достар. Мәссаған, ойбай, M3 бар достар, одан кейін X5 бар достар, содан кейін Майклдың ше M5 бар достар. Әртүрлі машинасы бар екен Майклдың деген, базар жоқ, өте бай сияқты ғой соған қарағанда Майкл. Ал достар, кеттік. Ал олай болса біз деген қазір осыны Майклдың үйіне алып барамыз. Содан кейін осымен видеоны аяқтаймыз деген. Майклдың үйі де осы бір жерлерде, қараңдар, страшный қатты жүріп қояды екен енді, базар жоқ. Жолда өзін деген достар четко ұстайды екен мынау, прям четко бар ғой мынау BMW X7 достар, өте керемет, қараңдаршы. Ё-моё достар, ұшады ғой, прям ұшады ғой, мынаның секіріп секіріп жүр ғой. Охо достар, мәссаған, мынау деген өте керемет екен. Осыны әлде өзіме сұрап алсам екен. Так, Майклдың үйіне жақындап қалдық, енді басып баратырмын достар, қалада қараңдаршы. Охо, мынау деген прям енді айта алмаймын достар, өте керемет екен мынау BMW деген, страшно дерзкий екен. Сендерге ұнады ма достар? Осымен біздің видеомыз соңына дейін жақындап қалды. Қазір осы жерден солға қарай бұрылып Майклдың үйіне қарай кіріп кететін боламыз. Қаяқта достар Майклдың үйі деген, адасып қалғаным ғой мен деген. Так, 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 осы бір жерлерде еді ғой Майклдың үйі. Ё-моё достар, басым айналып қалды, міне тұр ғой Майклдың үйі. Ал, мінекей, Майкл, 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 воротаны аш, давай. Давай, воротаны аш, Майкл, біз деген келдік. Все, мінекей достар, қараңдар, біз деген тура 5 көлікті ұрлап кеттік BMW-ны, қараңдаршы. Ё-моё, не деген BMW-лар достар. Красавчик Майкл, сен деген BMW-ның фанаты екенсің ғой. Жарайсың, жарайсың, бірақ маған деген BMW ұнамаушы еді. Осыдан кейін BMW ұнап қалды енді достар. Керемет достар, қараңдаршы, мына жақта X7 бар, мына жақта деген M3 бар, мына жақта да M3 бар, M5, F90 бар, E34 бар. Өңшең легендарныйларды жинапты да, бұл Майкл деген, базар жоқ, Майкл, красавчиксің сен. Так, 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 кеттік. Ал олай болса достар, біз деген осымен видеоны аяқтаймыз.